Жамбыл жырлары теңіз түбінде шашылып жатқан маржан сықылды. Оны жинап алып, халқының қолына беру біздің әр қайсымыздың азаматтық борышымыз деген екен көрнекті ақын Сәкен Сейфуллин. Армысыздар, құрметті көрермен. Мектебімізде жыр алыбы Жамбылдың 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отырған Жамбыл шырайлы жырдан өшпес мұра қалдырған Дүлдүл ақын атты оқушылар арасындағы әдеби эстафетаны бастаймыз. Өлең сөздің дүлдүлі жыршы ақын Жамбыл Жабаев 1846 жылы Жамбыл тауының етегінде Жапа деген кісінің отбасында дүниеге келген. Жамбылдың ақындықтарыны жас кезден анықтала бастаған. Ақынның шығармашылығын сөз еткенде, оның ерекше үш қасиетіне тоқтала кеткеніміз жөн болар. Оның біріншісі, айтыс өнерінде ешкімге дес бермеген айтуы өнері болса, екіншісі, ежелгі шығыс пен қазақ, қырғызға ортақ елдік батырлық жырларын жатқа айтуы. Және ақынның қос ғасырда өзі көзбен көрген, көкейіне түйген, заманның әр кезеңіндегі дүбірге толы ұлы оқиғаларына үн қосуы. Ендеше бір ғасыр жасаған жыр алыбы Жамбыл туралы оқушыларымыздың алған сұхбатына кезек берейік. Жамбыл Жабаев 1846 жылы 28 ақпанда Жамбыл облысындағы Жамбыл тауының етегінде дүниеге келген ұлы жүздің шапырашты тайпасының екі руынан шыққан. Алға тарағы дәулетті болғанмен Жамбылдың әкесі Жапа шаруа кісі болған. Кей тарихи деректе жыр алыбының әкесі туралы шоқпыт шапанды кедей болған деген сипаттама кездеседі. Қағаған қалаларға соғып болған, ер үрей көк найзары жау тұрған. Байғара Жамбыл ханда мен тұрпын, Жамбыл деп қойылыпты атым содан, дейді Жамбыл ақын. Жамбыл адамның есімі бірақ сөз. Сол бірақ сөздің өзінде қаншама құдіретті күш бар десеңізші. Жамбыл жаугершілік жылдары қазақтың жер атауына сіңіскен моңғол сөз. Біреулер жау жасағына күн ілгері жіберген шолғыншы десе, енді біреулер бұны алынбас қамал деп түсіндіреді. Жамбыл өмірмен де, шығармашылығымен де, екі өмірмен, екі ғасырдың молынан тұтастырып жатқан ұлы жырау. Қазақ халқының жыр алыбы Жамбыл Жабаевтың есімі бүгінде дүние жүзіне мәлім. Екі заманды басынан кешіріп, екі ғасырдың бірдей куәсі болған. Ақын өз тағдырын туған халқымен астастырып, оның бар өмірін, биік мұратын, халық мүддесін, еліміздің басынан кешкен тарихи кезеңдердегі оқиғаларды жырына арқау еткен алынбас қамал. Жамбыл өз халқы тарихының куәсі өткен оқиғалардың, қасіреттің қазіргі шарт шежіресінің өмірдегі шежіресі. Жамбыл өмірімен де, шығармашылығымен де, екі ғасырды молынан тұтастырып жатқан ұлы жырау. 13-14 жасынан бастап, сөзінің көбін өлеңмен айтқан ақынның 19 ғасыр шегінде шығарған өлең жырлары мен айтыстары да өте мол болған. Олардан дәуір шындығы, Жамбылдың ақындық мұраты мен зор таланты айқын танылады. Елдікті дәріптеген, халықтың жоғын жоқтап, әлсіздерді күштілердің зорлығынан арашалаған, әділдікті, бостандықты жыр еткен көркем де қуатты поэзиясымен Жамбыл 19 ғасырдағы қазақ әдебиетінде көрнекті орын алады. Заман ақыр болған жоқ, Жамбыл сөзден қалған жоқ, ел жылауда көшкен жоқ, көктен жасын түскен жоқ, сендер шетке қағатын, Жамбыл атым өшкен жоқ. Мен баяғы Жамбылмын, әлі сөзге даңғылмын, қыртыстарың сүймейтін, мен сендерге не қылдым, қайсыңның үйіңе қайыр тілеп қаңғырдым.
Жаным барда кеудемде, сендерден кем болмаймын. Дүрілдетіп жер-жерде өлең жырға толғаймын. Домбыраға қол соғып, иығымды қомдаймын. Тек кездесіп қалмаңдар, ыңғайына сондайдың. Асқар тауда еліме, байтақ жатқан жеріме, шаптыр шафис дегенде ашумен арылас. Қырда келді көмеге, қаһар қаулап деремде, көз жібердім сонда мен жүрегімнің елімнің. Тастай болып түйілген қаһармандығын аңғардым, жау сазайын бергенге жау түйттіп саспадым. Ер едің құт тараған есім малай, қыдырып қызығыңды көрдім талай. Арқаңда үрлеп шіп, шайқап төктім, қайтқалы бет түзедім елге қарай. Кең біткен етек жаңа ағайынең, беріпті саған дәулет соған жарай. Балаңа бесіктегі белгілі ғой, санатқа әленбеген қожан қалай. Ағайын туған есен бол, ашайып атқа мінейін. Енді айналып келгенше, аңсай жүрейін. Шүйкініңе шоналып, шынарыңа түнедім. Қош аман бол, құрметті ел. Қой бақ, отын төр дегеннен басқа, бала басымызға осы үлкендер не үйретті? Өнердігін бағады, ойдығын бағады. Күнде қайтан алатын күйбең тірлік. Мезетті, қойы құрсын. Ой қозы бағуға құлысы жамбыл, өнер, ән десе аңсары алып, жапан түзде домбырамен сырласты. Ән салған бала жамбылдың даусынан. Хан, майқара, жамбыл таулары жаңғырып, өзі ән айтқан сайын жігелене түсетін. Өнерге құштар баланың дүмше модадан сауат ашуға да құлқы болмады. Есесіне, қарттар қауылдасқан барлық бас қосуда, той кештерден, сауық құрған ортадан жамбыл қалмайды екен. Ес біліп, етек жиғалы, ел аралаған сал селілердің айтыс ақындарының алдын көріп өсті. Жамбыл жас күнде Сүйінбай Аронұлынан бата алады. 20 жасында сол кездің атақты ақыны Жаныспен айтысып, оны жеңеді. Әлгі менің пірім Сүйінбай деген өлеңін Жамбыл осы Жаныспен айтысқан кезде айтады. Жамбыл айтыста да, жыраулық өнерде де биік дәрежеге көтеріледі. Ақынның 10-нан астам айтыстары сақталған. Әсіресе оның Құлманбетпен, Досмағамбетпен, Шашубаймен айтысы жақсы мәлім. О, шырақтарым, мен келдім, сары иісінің сарысы, Сарыбайды сыйлаған екейдің жасы кәрісі. Жолы болар жігіттің, онға барар барысы, түбі жаман деттің, ем болмайды дәрісі. О, Сарыбай, айтып бер, осы сөздің не болма, ойланғанға мәнісі. Екейдегі Сарыбай, қойға қораш ойға бай, әлгі сөзі мәнісін, отыр мұсын ойламай. Сарекемді састытып, сүйекемнен сүрінген, сізге жауап берейін, жақтырсаңыз бүгін мен. Ақындарды жеңгенде, ісіңіз оңға жүгірген, сүйекемді кіргенде, жүрегіңіз түңілген. Соның емен таба алмай, оялысқа үңілген, жеңілгенді намыс қып, аш беліңіз бүгілген. Сүйекем жоқ бұл жерде, дәрі берер тілінен, сол емес пе шешу өзіңізге жүгінем. Ей! 22 маусым жергілікті уақыт бойынша 7 сағат 55 минутта Жамбыл дүниеден өтті. 8 шілдеде Жамбылдың мұражайы мен кесенесі ашылды. Қорыта келгенде айтарымыз, жыр алыбы, Жамбыл жырлары халықтың ғажап мұрасы ретінде қазақ әдебиетінде ойып тұрып орын алады. Жамбыл атамыз өлсе де аты өлген жоқ, хаты өлген жоқ. Жамбылдың сағаты әр қайсымыздың жүрегімізде соғып тұр.